Саламатсыздар ма? Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Достар, бүгінгі тақырып өте бір күрделі. Буллинг деген не? Буллинг деген жалпы жаман нәрсе, адамды кикілжіндіру, адамның нервісіне тию, адамды ұялдырып тастау жалпы. Буллинг деген көбіне енді оқушыларға, оқушыларға жасы 14 жасқа дейін келемеш қылдыру, мысалы, мені бала кезімде Чебурашка деді, Чебурашка деген ол құлағы үлкен, мен жаман жылайтынмын, мен талдың түбіне бар қатты жылап, қатты ренжеп, өз-өзіме келе алмайтын. Бұл деген буллинг деді, мен өзімнің бана кішкентай кезімде менің достарым, әлгінгі дейін олар достар, мен әлгінгі дейін күліп есіме алам, бірақ сонда да мені құлағы үлкен деп, мені осылай мазақтайтын, мен қатты жылап, өз-өзіме келе алмайтын, бұны буллинг деп атайды. Көбіне буллингпен оқушылар 14 жасқа дейін. Буллинг деген жаман, буллинг деген өте жаман нәрсе. Буллингті көп, мысалы, мен жай ғана талдың түбіне барып жыласам, бұл жерде буллингте оқушылар өте жаман нәрсеге бару мүмкін. Сондықтан оқушылар, ешкімді кикілжің қылуға болмайды. Мысалы, көбіне бана очкарик дейді, салмағы үлкен дейді. Видеоға түсіріп кикілжің қылады, бәріне айтады, сосын бәрі класс, көп класс саған күледі, ол дұрыс емес. Ешқашан бір адамның атына күлуге болмайды. Ешқашан Аллах тағала қалай жаратты, солай жаратты. Сен егер оның бет әлпетін жамандап, нетсең, жамандасаң, сен Аллахқа қарсы тұрып отырдың деген сөз. Себебі Аллах тағалаға сен қарсы шығып отырсың, неге сен олай жасадың деп. Сондықтан Аллах тағала олай қарсы шығуға болмайды. Өмір бумеранг. Егер сен қазір адамды жамандасаң, егер сен қазір адамды кикілжің қылсаң, барлығы саған үлкен күнә болады. Ол біле тұра Алла тағала оның бәрін сіздің алдыңызға түбі алып келеді. Буллингте үш түрлі адамдар қатысады. Бірінші соны шығарған, мысалы, сені мазақтап, ең бірінші сені дайын тұрып оның артына. Екінші жай соны қолдап отырғандар, осыны қолдап отыр, молодец, ол сондай деген сияқты, бұл 2-3 адам, мында толпа адам, көп адам. И үшінші адам ол жертва, яғни сол жылап нететін ол, осылай үш адам, үш түрлі. Өкінішке орай буллинг кез келген адам жапа шегалады, кез келген оқушы, очкарик дейді, инвалид дейді, двоечник дейді, профессор дейді. О, профессор, как дела дейді? Профессор соның барлығы буллингке жатады, адамды мазақ қылуға болмайды. Адамдар әр түрлі қабылдайды, оқушылар. Олар ересектер сияқты қабылдамайды, олар жүректері нәзік. Балаңыз буллингтен қалай страдать етіп отыр дегеніз, ол балаңыз мектепке бір түрлі настроенсіз жоқ болып келуі мүмкін, тамақ ішкісі келмейді, кейде аяғасынан ауырып қалуы да мүмкін, сізбен өте қатты сөйлеуі мүмкін, без причины, себепсізден. Себепсізден мінезі өзгеріп кетуі мүмкін, комнатынан шықпай, бөлмесінен, өзінің далаға шықпай, өзімен өзі бір қорқыныш үрейде болуы мүмкін. Бұның барлығы буллингке тап болған. Сіз оның артынан, ол сізге тікелей айтуға ұялады, сондықтан оның артынан бақылап жүрген абзаларақ, сұрап алған да абзаларақ, содан кейін оны сіз жалпы мектеп директоры, психологқа, тіпті полицияға дейін айтқан жақсы. Бұл шешілуі керек, бұның арты жаман болады. Балалар, сіздерге кеңес, ешқашан буллингті өз іштеріңізге сақтамаңыздар. Ең жақын адамыңызға айтыңыздар, бұл запатлау емес. Туған мамаңызға, әкеңізге, ағаңызға, апаңызға, кез келген адамға айтыңыз, тіпті директор, психологқа айту керек бұндай нәрсені. Ешқашан өзіңізде сақтамаңыз. Барынша ұнатпайтын адамнан араға шықта жүріңіздер. Олардан былай айтқанда қастарыңызда болмауға тырысыңыздар. Интернеттен тағы да толығырақ оқыңыздар, как бороться с буллингом деп, яғни орыс психологтары үлкен жақсы кеңес береді. Өзіңіздің самооценкаңызды көтеріңіздер, өзіңіздің, және ішіңізден ештеме сақтамаңыздар. Және оқушылар, біреу буллингке тап болғанда ешқашан агрессорларды қолдамаңыздар. Соны құрған адамның агрессор деген, соны мазақтайтын, ең басы соны бастаған,
буллингке тап болған, ешқашан, сіз ешқашан мынаны қолдамаңыздар, керісінше осыны қолдап, осыны директорге айтып, тіпті полицияға дейін айтқан жақсы. Бұндайлар, себебі буллингке тап болған адамдар өте жаман. Қазақстанда не болды? Біреу ёпкомен келіп еді, ол буллингке тап болғаннан кейін ол өз-өзіне қол жұмсады. Бұның арты жаман. Ата-аналар, сізге кеңес, ешқашан бұны несіз қалдырмаңыздар, теманы жабық. Мектепке барыңыздар, класс жетекшімен сөйлесіңіз, мектеп директорымен, психологпен сөйлесіңіз. Яғни бұны тіпті министерствоға дейін жазамын деп айтыңыз, егер дым шешілмесе. Мектептің класстарымен де сөйлесіңіз, бүкіл класстарымен. Яғни бұл жабық күйінде қалдырмау керек бұндайды, бұл өте қауіпті. Сіздер білесіздер, енді буллинг деген не? Буллинг деген видеоға түсіріп, өзің сияқты адамды кекілжін қылу, жылату, оны видеоға түсіріп, интернетке салам деу, барлық класс бойы күлу, олай болмайды оқушылар. Бұл бәрібір де алдыңызға келеді. Сіздерге заң жүрмейді деген жоқ. Сіз өз есіңізді білсеңіз болды. Аллах тағала сізге алдыңызға жасаған жамандықты міндет түрде алып келеді. Мен оны білемін. Біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз. Психологтар, егер қараса өтініш мектепте жасасаңыз, мұндайға үлкен мән беруді сұраймын. Бұл 2022 жылдың үлкен бір қасіреті де болуы мүмкін.